Енді кезекте Чырмайданда Моңғолкіре ауданның ақыны Ерлан Аманғожа ұлы мен Шапшал ауданның ақыны Сұлужан Тауыбалдықызы. Ал қарақи құрмет қауым қарсала беріңіздер. Алла деп бұрып сөздің жырғикімін, өнердің бір басайын алдайтығын. Ассалау мағалайкым, сәлем бердім, жер бетінің шолпаны гүлгейтіңім. Осы жақұт қаланың қалқаман ба ақыннан аямайтын дүрғиқуын. Тұлпардың тұяғының ізі қалған тарихтың сенен таптым бір қиқымын. Қорқыттың қобызының үні сіңген тораңғылар тұңғиық мүлгейтұғын. Мен өзіңде 4 жылдай білім алдым, нұсқадың бай дәстүрдің ылғи-шыңын. Көптен бері сағынып жүруші едім, тәңірде берді бүгін шын қисынын. Күйтің нағыз үрмейтін өлкөсі ғой, көгала күндестіктің жындейтінің. Тілеген биігіңнен бір көрінсін, түлеген тұғырыңнан тұйғын тілім, әгигагым, әгигагым ай. Жаздырса шайырларға дәстүр дастан, дүние еленбесін астында аспан. Балдызым келген кезде қатарыма әдеппен сөз сөйлейін асқын бастан. Қалай мақан қарсаққа түспейтұғын қанды көз қыран едім қасқыр басқан. Белесін 23-тің ассаңдағы келесің әл ешкімге бас бұрмастан. Неге жеке шаруамды айттың деме, жан емеспін көңілім бос мұң басқан. Жаныңа бажам дертіп келген болсан керемет болмас бедау дос сырласқан. Балдызбен мылжыңдасып отырғаннан бажамен артық еді бастырнасқан. Әгигагым, әгигагым ай. Демеңдер қор қызыма, қан қызыма, бұл баяғы Ерланның балдызы да. Әйгілі үйсін таудың етегінен сенің жалғыз келгенің сәл қызыға. Атақты бүбін мәрей туған өлкі даласына қарайтын таң қызыға. Ол апам өмір бойы өтіп еді қарылып қар өлеңнің қармызына. Міне осы даладан бір талақын кім екен топқа қосқан алғызы бә. Оғайран есіл ақын туған ауыл жол болдау, арты тұман алды жуа. Шатырлатып қол соқшы тыңдарманым, шапшалдың топқа түскен жалғызына. Әгигагым, әгигагым. Сөз басын бісмілләсіз бастаман. Қоржындап келдім ағайын, үйсін тауымнан асқаған. Қасиет іздеп өнерден айтысқа келген көрермен, иеліп сәлем берейін, айқара құшақ ашмаған. Жырменен баптап жүрегін, ибалы өскен қыз едім. Әкенің алып тәлімін, ананың сүтін ақтаған. Тәңірдің берген олжасы, өнерпаздардың ордасы, мәдениеттің мәйегі, күйтіңім менің мәрт қалам. Жаңатай ақын жырымен, жәннаттың әсем үнімен, Гүлайшаның сырымен, байыз таптың ба бас қалам.
айтысқа алғаш сапарды осы қаладан бастаған Жекен Нұрланы дұрыс ұстаздар бізді баптаған. Сол ұстаздардың арқасы тұлпарлар шықтау ақтабан. Рухы сіңген бабамның көзіндей болған анамның ақ сәлемімді қабыл ал, рухани астанам. Сенбісің, саумысың, киелі менің қартталам. Қызығар әр нәрсеге бала жаста, әзіл айтсам ағайын қаламас па? Бастырнасар бір бажа керек дейді, Құдай-ау үйіңізде тарақ жоқ па? Онда қолы епті бір жан табайын, негізі басыңызда жара жоқ па? Басқа бажаларыңа қаста тұр, шынымен басын қышып бара жатса, армысың сұңғақ бойлы қара жездем, айтысқа өзіндік жол сала келген. Жалғыз келсем жабығар жағдайым жоқ, қыз едім том пішетін ана көрген. Жалғыздың жары Құдай деген сөзді жаныма тұмар етіп ала келген. Бөбім Мәри апамның бір қыз едім, айтыстың майданына дара келген. Мыңмен жалғыз алысқан абайдайын, тағдырым ұқсас боп тұр дана менен. Адамдар арасынан жалғыз шығып, бір жанда айтыспап бет сара менен. Бойдақ кезде жүрушең сенде жалғыз, мәңгілік бақыт іздеп бар әлемнен. Толысып қарның шыға бастапты ғой, қыз алып шапшалдайын санал елден. Қабағын бір ашпайтын бұл жездеме, әпекеміз ойланбай қалай ерген. Ағайын ақ батаңды берер болсаң, жалғызбын деп жасынмай шабар еммен. Ерлан түгіл келсе де елу ақын, ойланбай бәрін жеңе алар еммен. Саябақ тапсын десем саялайтын, қадам баспай тұрсың ау әйолайтым. Бажамен басқасызсам деп қойып ем, талғанмен түсінбедің ояу айқын. Негізі басқасысу маңызды емес, танымың боп тұрған аядайтым. Қол епті біреу тапсам дек қоясың, сөйлеудің жөні бар ма әйолайтым. Қасуға қолы епті адам емес, жігіт тап алақанда аялайтын. Әгигәгім, әгигәгім ай. Басатын жамба десем білімдерге, шашатын адам болма күлін желге. Елу ақын келсе де жеңемін деп, ойланбастан ұрдың ау бүгін кеуде. Барлығын қырып жоям деп мақтанар адамның ақыл ойы бүлінгенде. Біз деген сөз шақырар құныңдерге, мен деген сөз батырар жылым көлге. Мыңмен жалғыз алысты деген менен, абайда шаққан ақыр мұңын делге. Жаяудың шаңы шықпас деп айтатын, сіңірген ежелден ақ ілімделге. Жалғыз өзім қиратам деп жүргенде, жетпей қалып жүрмесін үніңделге. Әгигәгім, әгигәгім ай. Құнынан биік қояр алтындардың, қасиетін сақтаған қалқымнардың, ынтымақтың жылында айтатыным, берекенің сақ қолдасын, берекенің сақтасын нарқын дәргім.
ынтымақтың жұтайық тұнбасынан сарқытына қызықпай сарқылғанның, мәңгілік көшің алда жүру үшін нұсқаған жолымен жүр нар тұлғаңның. Саусағың бірікпесе ейнелікпес, ұйыс алсаң алмайды алқымнан мұң. Сапары тәмәмдайды сол халықтың, сақалын айналған күн антұрғанның. Әгигәгім ай. Жүрсеңді бәлзәмінен жырдың ұрттап, өміріңді уақыт бір күн ұтпақ. Елі уақын жеңемде бекіленбей өзгелерден ала біл үлгі құптап. Жездеңнің саған айтар ұсынысы, жінігіп көп көрсетпе жындылық нақ. Жол мұраты жетуді білесің ғой, қызды жігіт ал гүлді күн жылытпақ. Қыз бала 20 жастан асқаннан соң жанына жүреді екен мұңды уықтап. 30 жасқа келгенде өкінерсің, оянған тасбақадай мұңжыл ұйықтап. Айтысқа шықпаса да тым құрыса, жаныңа ертіп жүрер бір жігіт тап. Әгигәгім ай. Асырып сөз сөйлейсің айлаң делден, ағалар бізге осылай майдан берген. Үйдегі жеңешеміз аман саума, су сұрасам сүт берген, айран берген. Өртекестің өр мінез мұзбалағы, қасқайып қасымызға қайдан келген. Қазағым үш нәрсеге асық дейді, айтайын енді соны. Қазағым үш нәрсеге асық дейді, айтайын енді соны. Салған жерден қайтыс болған адамды жерлеу қасық, ұшырып аққуларын арман гүлден. Жолға шықсаң баратын жерге асық, дәм тұзың бұйырады барған жерден. Қыз өсе ұзатуға асық дейді, осылай тәлім алдым тарлан елден. Бабамның осы сөзін өне кетіп, асығам бақтыма Аллам берген. Сондықтан көп кешікпей үйленермін, мен үшін қам жемеші қайран жездем ай. Басталып өнердегі жарысымыз, халыққа үлгі болсын нәрісіміз. Тілінен тікен таймас тілсім ақын, халықтың ақ үмітін абышыңыз. Жігіт тап деп маған ке бұрса бермей, абайдай арсыздармен алысыңыз. Оқу деп үйленбеген бір қыз үшін, несіне келіп отыр намысыңыз ай. Балдызау түсінбедім беуне дейсің, асығыз қалай термелейсің. Жеңешемнің жағдайы қалай дедің, мұндай шолақ сөзіңді жөнді көйсің. Жездесімен айтысып отырғанда, жөні жоқ ет бұлайша кеуделейтін. Әй менің қайран аңқау балдызым ай, өзінің әпекесін жеңге дейтін. Әгигәгім ай. Деп жүрсем әр қадамын ірілетер, ашылдау шабытыңның гүлі бекер. Намысың неге сонша келеді деп арзандатып сұрадың мұны бекер. Балдызжан жалғыз сенің шаруаң емес, онсыз да ақындардың мұңы жетер. Шыныменен намысым келіп жатса, әңгімелер көп шығар біліп өтер. Өйткені елдің мұңын айту үшін ағызу керек, тынбай тілің етер. Қайсы бір ғұламаның сөзі бар ғой, ұжданды әрбір адам ұғым етер.
Дүниенің шетіне түскен сызат, ақындардың жүрегін тіліп өтер, әгигагым, ай. Ағызса өткен күннің әні селді, тілімнің тамсандырсын шабы селді. Намыс осы қиырда қалдау деген жеңістің 23-інде шамы сөнді. Шынымен қиырда қалдыма деп барладым оңымды да әрі солды. Кезіктіру қиындау расында бақадыр ерді қазір бары сөңді. Өзгенің қол астына кірме болып қарындастар қаншама жары сенді. Гүл шығатын қырқаға тікен қаптап тал өсетін тоғайға қамы сөнді. Сыйынғаны басқамен тағдыр қосқан ойсызға ет алмаспыз табыс елді. Рухасқа ата бабам қандай еді, қай жерде үзілді екен әні соңғы. Намыс үшін жан бердік бұрын біздер, бұл күнде біздер үшін намыс өлді. Ең төмен қаражатпен өмір сүрген көтерем жұрт болмайық жаны шерлі. Намыссыз нан жегеннен сақта Құдай, айбаты ай жасқаған арыс елді, әгигагым, ай. Қыран тіл алыспаса он қасқырмен, бапкер елдің көңілі толмас мүлдем. Айтыстың алуан түрі бар ғой, білсем деп соған талай жол бастым кең. Абайдың дәуірінде Қияспайдай әзілкеш қатарында жолдас жүрген. Қияспайдың жалғасы кеше өткен, Даярбекті танымай болмас мүлдем. Ол да сол Қияспайша өлең айтып, таланытын танытқан талмас бірден. Айналайын әріптес өтінерім, айтыс деп жырмен талай арлаштым мен. Түресіре қайым жұмбақ бәрін айттық, бүгін бір кеңейсінші жалғастыргем. Қияспай мен Даярбек керуеніне тең артып көрмейміз бе зербас құрмен. Өкілі үмітіңді желбіретіп, үш жұмақ өлең айтшы сол дәстүрмен, әгигагым, Жездеке кінәлайсың қара қызды, қателік басқан жоқ қой санамызды. Жеңге деп өз әкпемді айтқамын жоқ, жыр қалтырып кетейік талақ ізгі. Хал жағдайын жеңге деп айтып едім үйдегі, ақсамайлы анаңызды Даярбектей біледі, Даярбектей атамды ел біледі. Ешқашан болмаған деп ойындаймын, 8 қырлы бір сырлы Қияспайдай атамның өлеңдерін мойындаймын. Ел ішінде өтірік өлең айтып, өнерде болған екен жолы дайым. Ал енді сол кісінің жолы менен жездеміздің талабын орындайын Қатысып хайуанаттар кеңесіне, куә боп пілмен иттің егесіне. Қарашыбын қақалып қайтыс бопты, қарағай тұрып қалып өңешіне Жарыстым суда жүзген балық бенен, күрестім Тянь-Шандай алып таумен. Жүлдесіне бір қоян ұтып алдым, айтысып аң патшасы арыстанмен Қияспайша айтқаным міне менің, ол кісіні ұмытпас жүрек елдің. Ол біздің азаматтық борышымыз, бабаның жалғастырса құл өнерін. Ел басының үндеуін үгіттеймін, елімнің тыныштығы тілегенім. Талабыңа тай салмай жауап бердім, ерлана осы болса тілегенің Домбыра болсам бүгін пернемен ғой, сұлужан айтыс үшін терлеген ғой. Үйдегі анаңызды айттым дейді,
Дегенмен бұл сөзіңді жөн көрем ғой. Кімді айттың тәңір менен өзің сен білесің. Бұрмаймын ол жағына өңдеген ғой. Олай болса сіздікі дұрыс бопты. Өтіріктің қисынына сен деген ғой. Әгигәгім, әгигәгім ай. Таяқ сабақ бер алмас кәрайуға, қияспай өнегеді талай ұлға. Олардың салған жолын біл алмапсың, шежірелі жан жоғау маңайыңда. Төрт тармағы төрт жаққа қарап тұрған, бірақ та сіңірілген нәр ойында. Ұйқасыз өлең айту жолын салған, болмайды оған қарсы кеп алаюға. Сол ұйқасыз өлеңді көп тыңдапты Алашқа аты мәшһүр абайымда. Ағайын бүгін рұқсат берсеңіздер сол сүрлеуге менде бір салайында. Даярбек ағамыздың жолы менен шашыраған шумақпен шабайын ба. Қияспайса қиялап бір сөйлейін, ардақты абай көңіл ағайынға. Әгигәгім, әгигәгім ай. Басынан Қаратаудың көш келеді, қолыма ұстағаным қайыс арқан. Ақша бұлып аспанды тоңдырмайды, қара қошқар қорада күйсемейді. Қыздардың саусағында шылым жылап, алты кемпір тебеді алты бақан. Балық ақсап жүзеді өкшесінен, қарға ғасыр төбесін тұмсығымен. Телевизор көрсілақ тышқақтайды, кетік айғыр ұялар аузын басып. Екі қасқыр сүзісті түніменен. Даярбектің сөзімен айтар болсақ, Бәтиманың картобы көктеген жоқ. Ұлужанның басында бір түй отыр, Сұлужанға берейін кезегімді. Қарағайдың түбінде бұзау жатыр. Әгигәгім, әгигәгім. Бәтиманың картобы көктеген жоқ. Ол өлеңді жұрт жаттап ел байқаған. Төрт тармағы төрт жаққа қарап тұрған. Ондай оңай өлеңді мен де айта аламай. Иттің жаты үргені күз болғаны, аспанда ұшып жүрген ағаш күрек. Кең сайдағы кең жолды тасқын алды, өгіз мұңын ұқпайды сынық арба. Жездеке менің үшін бас ауыртпашы, онсыз да шаруаңыз көп емес пе? Ақ бұлттан тәжі тағып, көйлек киіп, ақ боз атты жігітке үйленермін ай. Елбасымыз көреген елімді алға бастап жүр. Өз береке бар деп елінде, ынтымақ бар деп жерінде. Өзге елдің халқы тамсанып, біздің Жунхуаны мақтап жүр. Әлемге аты әйгілі, жерінде тұнған байлығы. Жунхуадай алып елім бар, басым айналдау бақтан бұл. Ұрпағы үшін ойланған, әр күні жиын той болған. Тәңірім осындай елді тілменен көзден сақтай жүр. Ата мұраңды жалғайтын, өнерін көпке арнайтын. Қос құлыныңды ағайын ақ батаң менен аттанды.